таңғы бағдарламадан көретіндер. Ежелгі қазақ әдет ғұрыптарының пайда болу құпиялары. Қазіргі заманауи, жоғары технологиялы болып көрінетін өмір сүру салтына қарамастан, шамамен әр адам күн сайын дерлік ежелгі әрі киелі бірдеңені пайдаланады. Мысалы, көптеген елде бір-біріне қол беріп амандасу қолданылады. Ал шын мәнінде бұл әрекет қарым-қатынас мәдениетінің негізінде ежелден орын алған және оның мәні де өте маңызды болған. Бұл алысу әрекеті алдыда тұрған адамның өз қаруын алып, қол беріп тұрған адамға зиян келтіруіне мүмкіндік бермеген. Немесе мысалы, брудершафта ішу сияқты көңілді дәстүрді алайық. Қолдардың айқасуы адамды өзінің жеке кеңістігіне кіргізуді білдіреді. Сенімнің символы. Ыдыстың соңғы тамшысына дейін ішу берік ниеттің көрінісі. Ал ең соңғы құпия сыр, әрі ең маңыздысы ерінен сүйі шығар. Ол сусында аудың жоқтығына кепілдік береді. Әр әдет ғұрып халықтың өмір сүру салтына байланысты қалыптасқан, осылайша бұқаралық мәдениетке айналған. Ұлы дала қандай әдет ғұрыпты өмірге әкелді екен? Мысал айтсақ, қонақжайлық сияқты дәстүр қайдан келді? Біздің еліміздің ең басты брендтерінің бірі. Осы және басқа да салттар қалай пайда болды? Әрбір мифте, әрбір аңызда, әрбір наным сенім арымда, қысқасы барлық заттарда халықтың мың жылдық, сан мың жылдық тәжірибесінен бастау алған мәні өте терең құбылыстар жатыр. Дәстүрді бұзған үшін қандай жаза күтетін еді? Жазалар әртүрлі болатын. Ең бірінші, бұл дүре соғу болуы мүмкін. Қандай ежелгі дәстүрлер біздің заманымызға жетіп, әрі еш өзгеріссіз қалды? Ежелгі қазақтардың өмір сүру салты қандай да бір дәстүрдің қалыптасуына қалай әсер етті? Осы және басқа да мәліметтерді дәл қазір көріңіз. Дәстүр, традиция деген сөздің негізгі түп тамырының өзі латын тілінен шыққан. Ол беру дегенді білдіреді, яғни белгілі бір білімді жинап оны келесі ұрпаққа беру. Алайда сол дәстүрлер қалай пайда болды? Менің атым Андрей Сложин. Сіздер Time Puzzle бағдарламасын көріп отырсыздар. Ал бүгін біз қазақтың бірнеше дәстүрімен танысып, олардың өзіне жасырған құпияларын білеміз. Ежелгі заманнан бастап, 14-15 ғасырларда қазақ хандығы құрылғанға дейін қазақтар сан алуан халық даналығын жинайды. Олар кейін дәстүрлер мен салттарға айналады. Бұл төл әрекеттер ғасырлар бойы уақыттың тезінен өтіп, тәлім-тәрбиенің бір үлгісіне ұласты. Ол ауыздан ауызға, ұрпақтан ұрпаққа беріліп, ақыр соңында мәдениеттің алып табағынан келіп орын алады. Бұл әрекет шексіз шетсіз дала халқының өміріне ғана емес, сонымен қатар тұтас халықтың тарихына және оны өзге халықтардың қабылдау мәнеріне әсер етті. Бұл мәселеге келгенде барлық зерттеушілердің ойы бір жерден шығады. Соның ішінде филология ғылымдарының кандидаты Қайрат Жаңабаев та бар. Көптеген Еуропа және шығыс отырықшы өркениеттерден, яғни қала мәдениеттерінің ерекшелігі көшпенді мәдениет үнемі дәстүрмен біте қайнасып келді. Дәл осы дәстүрлер дала ілімі болып табылады. Ежелгі мың жылдық, сан мың жылдық аңыздар, мифтер, хикаяттар, әфсаналардың бәрі де киелі кодтар болған. Олар қазіргі Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан және өзге де көптеген Азия елдерінің территориясында өмір сүрген ежелгі адамдардың мәдениеті жаңадан туа бастаған кезден бастау алады. Бұл әдет ғұрыптардың көбі бір-біріне ұқсайды. Мысалы, ұлттық тағамдарында, ойындарында, спорттық сайыстарында, тіпті шаруашылық жүргізушілерінің өзінде көптеген ұқсастық бар. Осы тақырыпты зерттеуге тарих ғылымдарының докторы Зиябек Кабулдинов көп жылдарын арнады. Егер көшпенді және жартылай көшпенді мал шаруашылығына назар аударар болсақ, олар 6000 жылдық байырғы заманнан бастау алады. Бір сұрақ туындайды. Неге біздің ата-бабаларымыз көшпенді және жартылай көшпенді мал шаруашылығына өткен? Мәселе мынада, ол заманда жай ғана ат үйрету пайда болғандықтан емес. Сонымен қатар, климаттың өзгеруі де мал шаруашылығымен айналысуға өте қолайлы болған. Көшпендінің ең басты қазынасының бірі мал болған. Мал басын сақтап, оны өсіру үшін бар күш-қуатын арнаған. Номадтар үй жануарларын жын переден қорғауға септігі тиеттіген оймен арнайы жоралғылар мен ырымдар жасап отырған. Бұл өлкеге ислам діні келместен біраз бұрын отпен аластау дәстүрі пайда болған.
табын мал, алыс жаққа отарға кетпес бұрын оны қолдан жасаған бірнеше алаулаған оттың арасындағы дәлізден өткізсе, ол малға ешқандай дерт келмейді және қырылудан сақтайды деген сенім қалыптасқан. Бұл салт біздің заманымызға дейін сақталмаған, бірақ ежелгі масылардың бұл жоралғыны қай уақытта әрі қаншалықта жиі жасау керек екенін үнемі біліп жүретінінің өзі қызықты дерек. Мәселен, біз ежелгі түркі күнтізбесі мен қазақтың көшпелі күнтізбесін алсақ, сол жерден осы бір заңдылықтың киелі мағынасы барын көреміз. Асан қайғы Жәнібек ханға келіп, сен мына жерлерді бердің, енді екі немесе үш жылдан кейін жұт басталады дейді. Халық жұттың дәл ақ қоянның жылында болатынын біледі. Ақ қоян жылы бұл осы ақ қоянға байланысты ойлап табылған жайат емес. Бұл жұт болатын жыл, яғни жұт жылы алдын ала белгілі болған. Қайрат Жаңабаевтың ойынша, көшпенділер үшін ең берекелі уақыт сиыр жылы болған екен. Дәл сол жылы малдың бәрі төлдеген. Дәл осы жылы малға бір қауіп төнеме деген ешқандай қорқынышсыз өмір сүрген. Бірақ көшпенділер сүйенген бұл күнтізбе қалай пайда болды? Мазмұны жағынан ол Қытай күнтізбесіне қатты ұқсайды. Оған несіне таңданамыз? Қазақстан аспан асты елімен шекаралас жатыр. Көшпенділердің көрші елдермен қарым-қатынасы орнатқаны, әсіресе сауда жасағаны жайлы көптеген тарихи деректер бар. Алайда көшпенділердің күнтізбесінің өзіне тән қасиетті мағынасы барына зерттеуші сенімді. Шығыс күнтізбесінің пайда болғаны жайлы қазақ ертегісі осы тотемдердің бәрін көрсетеді. Мұны аңдардың бәрі қоян, ұлу, қасқыр жылы мен ит жылы қазір басқаша, еуропаланған. Немесе тышқан жылы. Бұлардың бәрі тайпалар мен рулардың тотемдері болған. Қазақ күнтізбесі жайлы аңызда бір-бірімен дауласып, қайсының адам үшін маңызды екенін анықтай алмаған жануарлар туралы айтылады. Сонда жануарлар кім күннің шыққанын бірінші көрсе, сол ең маңызды болады деп келсе. Бәрінен бұрын түйе қатты қуана, себеп ол өзгелерден биік еді. Бірақ түйе ұйықтап қалады. Ал қуытышқан ұйықтап қалған түйенің басына шығып алып күнді ең бірінші болып көреді. Содан бері қазақ күнтізбесін шыққан бастап тұр. Қазақтар күнтізбедегі әр жануарға өзіне тән ерекше мағынасын берген, сол себепті көшпенділер тауық немесе құс жолына сескене қараған. Ол үй жануарларының қатарына ешқашан кірмеген. Оның үстіне тауық саңғырығы қосылған шөп пен пішенді малға беретін болса мал ауырып қалған. Осы жерден тауық немесе құс жолының шаруа жүргізу бойынша қолайлы болмайтыны жайлы сенім наным пайда болады. Қазақ күнтізбесінде не үшін дәл осы жануарлардың болғаны жайлы тағы бір теория бар. Сарапшылар мен тарихшылардың сенімінше, мұндай таңдау кездейсоқ емес. Шығыс күнтізбесінің пайда болғаны жайлы қазақ ертегісі осы тотемдердің бәрін көрсетеді. Мұна аңдардың бәрі қоян, ұлу, қасқыр жылы мен ит жылы бәрі басқаша еуропаланған. Немесе айтсақ, тышқан жылы. Бұлардың бәрі тайпалар мен рулардың тотемдері болған. Қазақ күнтізбесінің басқалардан ерекшелігі көп емес. Ол бір тәулікте 24 сағаттан, бір айда 30 күннен, бір жылда 12 айдан тұрады. Бірақ бір өзгешелігі бар. 12 жылдық цикл мүшел. Әр 13-ші жыл мүшел жас деп аталады. Бұл сынақтардың уақыты. Халықтың сенім нанымына сәйкес, мүшел жас қиындықтармен, денсаулықтың нашарлауымен және сәтсіздіктермен бірге келетін өтпелі кезең. Бұл кезең 13, 25, 37, 49, 61, 73 жастарда келеді. Мұндай ойды кейбіреулер ырымшылдық деп атайды. Алайда қазіргі психологтар мұндай көзқарастың негізі барын растайды. Мысалы, 13 жаста өтпелі кезең мен жыныстық жетілу кезеңі басталады. 25 жаста бой өсіретін гормондардың пайда болуы тоқталады. Бұл физикалық жастық пен ағзаның дамуының аяқталғанының көрінісі. 37 жаста орта жас дағдарысы деп аталатын кезең басталады. Ал 49 жаста көптеген адамдарда ұрпақ жалғастыруға байланысты кейбір мәселелер туындайды. Бұл дала білімі. Ауыздан ауызға өткен көне ілім. Ешкім ештеңе жазбаған, ешкім бұл жайлы кітаптар шығармаған. Жоралғылар, әдет-ғұрыптар, салт-дәстүрлер, мифтер мен аңыздар ауыздан ауызға жеткен.
Бұл эпос. Эпос осылардың бәрін бір арнада жинаған өте ғаламат білім. Қазақ дәстүріне сәйкес, осындай дағдарыс жылдарында шамаңыз келгенше өте сақ болған жөн. Жаман қылықтар көрсетпеу, өте маңызды шешім қабылдамау және жылды бір қалыпты етіп өткізуге барынша тырысу керек. Тағдырды шешетін жыл аяқталғаннан соң той жасаған. Мейрамға бар туған туыспен көрші қолаңды шақырған. Қонақ қаншалықты көп болса, соншалықты жақсы болған. Қазақтардың қонағын экватор сызығына орналастырар болса, онда еш қиналмастан жерді айналып шығуға болады. Қазақтардың осынау дәстүрін өз көздерімен көрген атақты орыс жазушылары мен зерттеушілері дәл осылай деген екен. Негізі қазақтар үшін қонақ киелі саналады. Қонақты киіз үйде төрге отырғызған, оның алдындағы дастарханға бар дәмдіні қойған, қонаққа сыйлықтар беріп, шамасы келгенше сый-сияпат көрсетуге тырысқан. Қазақ қонақжайлығы қазір Қазақстанның ең басты трендтерінің бірі және оның төлқұжаты. Бұл ежелгі дәстүрдің мінез құлықтың бір көрінісі ғана емес екені қызықты. Бұл көшпенді мал шаруашылығына тікелей байланысты. Біздің ата-бабаларымыз үнемі шағын рулық топтарға бөлініп жүруге мәжбүр болған. Ортақ тіл табысалмағандықтан емес әрине. Бұған себеп малдың көптігі, мал басының көптігінен адамдар бір-бірінен алыста өмір сүруге мәжбүр болған. Әйтпесе, малдар жайылымды тез таптап, жайпап тастар еді. Ондай жағдайда тіпті күн сайын көшуге тура келетін. Киіз үйді бұзу, қайта тігу, бұзу, қайта тігу. Сондықтан қазақтар бір-бірінен өте алыс қашықтыққа көшіп отырған, көп жағдайда 500 шақырымнан асып кететін. Бір-бірінен осындай ұзақ қашықтықта тіпті туған ағайындарда өмір сүрген, ол кездегі ауылдардың көбі 20-50 адамнан тұратын кішкентай қосындарға бөлінген. Мұнда негізі 1-2 отбасы өмір сүрген. Бұл жайлы көшпенділердің тіршілігі мен өмірін зерттеген алғашқы зерттеушілер көп жазған. Мал өсірудің, оны тез өсірудің арқасында даладағы әр қазақ бай әрі бақуатты болған. 18-ші ғасырдағы орыс зерттеушілерінің басым бөлігі, оның ішінде қазіргі Қазақстан территориясына жасалған экспедицияның жұмысына қатысқан Миллерде, Фалькта, Бартозенде бір қасиетті атап көрсеткен. Дала адамдары аз-аз ғана топқа бөлініп, бір-бірінен тым жырақта өмір сүрген. Бірақ соның бәрі бай, ауқатты дәулетті болған. Сол себепті қазақтың дастархан ешқашан шай тамақтан қарсылық көрмеген. Ет, сүт және мал өнімдерінен жасалған әртүрлі кептірілген тағамдар көшпенділердің үйінде кең молынан сақталатын болған. Оның үстіне мұндай қақтап сүрлеу тағамды ұзақ уақыт бойы жеуге жарамды етіп сақтауға мүмкіндік беріп қана қоймай, соғыс кездерінде жауынгерлер үшін құрғақ азық ретінде де пайдаланылған. Мұны кейіннен зерттеушілер анықтаған. Жаппай әскери жиындар болып қалған жағдайда осы секілді тағамдарды дайындап қойған екен. Бұл азық қорының белгілі бір бөлшегі аяқ астынан қонақ келген жағдайға деп арнайы сақталған. Оның үстіне біздің аңыздарда, хикаяларымызда, мифтерімізде мынадай ұғым қалыптасқан. Малдың бір бөлігі қалу керек. Бұл қонақтың несібесі. Қонақ әрдайым жаратушының елшісі болып саналған. Оған тіл тигізуге, оны ренжітуге болмайды. Тіпті киіз үйге кіргеннің өзінде үй иесі арқасын есікке қаратып төменде отырған. Ал қонақ үнемі құрметті орын саналатын төрге жайғасқан. Егер аяқ астынан айталық басқа бір рудың, жүздің немесе нәсілдің адамы келе қалса, қазақтар оларды құшақ жая қарсы алған. Себебі жақын туыстары бірнеше күндеп, апталап, айлап жырақта жүретін адамдар үнемі біреуді күтіп жүретіндей күйге түседі. Сол күту жағдайы қонақ жайлылықтың тууына себепші болады. Олар кез келген ақпаратқа, сол ақпаратты, яғни соңғы ақпаратты алып келген кез келген адамға риза болады. Қонақты қарсы алып, оған арнайы тұратын орын береді. Сосын оған құрмет көрсетіп, тамақтандырып, оның шөлін қандырады. Сонымен қатар үй иесінің міндетіне қонақты тек қана үйіне жатқызып тамақтандыруға ғана кірмеген, ол қонақтың қауіпсіздігін қамтамасыз еткен. Мұны қонақтың ұлтына, дініне немесе ауқаттылығына қарамастан атқарған.
19-шы ғасырдағы орыс зерттеушілері, мысалы, Қазақстанды зерттеген Дальды алайық. Даль, егер Қазақстанның территориясына аяқ бассаң, онда әмиянынды ұмыта берсең болады. Себеп мұнда сені қарсы алады, тамақтандырады, сусыныңды қандырады, және сый сияпат береді деген. Осылайша, қазақ халқының ең басты дәстүрлерінің бірі қонақ жайлылық. Ұлы даланың жазира жеріндегі байланыстың бір құралы болуының арқасында қалыптасқан. Алайда көшпенділер ақпаратты осындай жолмен ғана алып отырды ма? Арасында олай емес. Әрі қарай көретіндеріңіз, ешқандай әріппен сөз қолданбастан қазақтар білімдерін қалай өзгеге жеткізді. Бұл деген мәңгілік жеткізу. Еуропа дәстүріндегідей оңай нәрсеміз. Бұл деген үрдістердің ағына. Біз қазақ тілі кез келген түркі тілі жайлы айтар болсақ, бұл өмір бойғы жеткізу. 5000 жыл бұрынғы шумер өркениетінен бергелі жатыр. Бұған жартастағы суреттер, киімдегі, қарудағы және ыдыстағы өрнектер жатады. Зергерлерде өз жұмыстарына үлкен мән-мағына берген. Мысалы, әшеке бұйымның арқасында елдің отбасын құрған ересек балалары бар ма білуге болған. Үйленген жастардың анасы екі саусағына бірдей тағатын арнайы жүзік болған екен. Ал киімге келсек, менің ойымша мұнда ең керемет деген дәстүрлер жиналған сияқты. Себебі, қандай да бір киімді алмайық, ол үнемі оюмен әдемі көмкерілген. Ою өрнекке келер болсақ, ең алдымен мынаны айту керек. Ою қайда болса да, зергерлік бұйымда немесе тұрмыста қолданатын затта болса да, бұл ең алдымен қорғаушы тұмар. Басқа нұсқаға қарасақ, ою өрнек ол жасырын даналық, одан басқа ештең емес. Ол даналық уақыт өте келе қаруға, кілемдерге және зергерлік бұйымдарға салынатын суретке айналады. Мына ой өрнектер бұл жай ғана ой өрнек емес. Германның айтуынша, ой өрнек ол бұрынғылардың жолдауы. Оны жасаған адам ойынан шығарған жоқ. Оған ол атасынан келген. Ал атасы оны өз атасынан алған. Тек қана әрқайсысы оюды басқаша салады. Бұл жазу. Зергерлік әшекейлерді пайдаланатын көптеген дәстүрлер бар. Мысалы, нәрестені жуындырғанда су құйылған ыдысқа қолда бар барлық күміс бұйымдарды салған. Күмістің судағы ғажайып әсері жайлы көшпенділер білді ме жоқ па? Бұл бізге белгісіз күйінде қалды. Алайда осы дәстүр біздің заманымызға дейін жетті. Және күміс суда жуынудың пайдалы екенін қазіргі ғалымдарда растаған. Бұл жайт әйелдер киіміне қатысты. Тұрмыстағы әйелдер өте ашық түсті емес. Қарапайым көйлектер киген. Ал бойжеткен қыздар керісінше өте әдемі ашық түсті көйлектер киген. Айта кетерлігі, көйлекті өздері тіккен. Осылайша өздерінің сұлулығы мен қолынан іс келетін шебер екендігін баса көрсеткен. Для женской одежды. Әйелдер киіміне тән нәрсе, оның кеудесі мен қолдары үнемі жабық болу керек. Қандай киім болмасын, жеңі ұзын болған. Бас киімде міндетті түрде болған. Бұл орамал, тақия немесе бөрік. Әйелдер бас киімінің түрі де өте көп болған. Пішіні де әртүрлі. Бірақ ең бастысы, ол басты жауып тұру керек. Қазақ әйелдері беттерін ешқашан жаппаған. Ашық-шашық жүрген бас өзіне жағымсыз нәрселерді, қазіргі тілмен айтсақ жағымсыз энергияны тартады деп саналған. Қазіргі түсініктемелерге сүйенетін болсақ, дененің ашық жерлерін жабу сияқты дәстүрді де өте оңай түсіндіруге болады. Бұған себеп, көшпенділер тұрған аймақтардың климаттық ерекшеліктері, жанып тұрған ыстық күн теріні күйдіріп кететін болған. Ашық күн астында үнемі бас киімсіз жүрудің соңы міндетті түрде күн өтуге алып келуі мүмкін. Сонымен қатар, киім жәндіктерден, дала ауасында ауық-ауық пайда болатын шаң мен топырақтан қорғаған. Әйел көйлегі үнемі ұзын болады. Тобыққа дейін түсіп тұру керек. Және әрине дамбалсыз болмаған, дамбалды жүріп тұруға ыңғайлы болатындай кең етіп мақта матадан тіккен. Себебі қазақ әйелі дегеніңіз үнемі қимылдап, байыз таппай жұмыс істеп жүрген. Тіпті көзге түспейтін киімнің өзінің бір жеріне ою өрнек салып қойған. Бұл да жай ғана сән үшін жасалмаған. Баршамызға анық. Көшпенділер ою өрнектің ауру сырқау мен жын шайтаннан қорғайтын тұмар сияқты ғажайып қасиеті бар деп санаған. Киімге ою өрнек тігудің бұдан да киелі мағынасы болған.
Важно то, что человек оюдың кіші жайлы адамның білуі маңызды болған. Белгілі бір затқа салынған өрнек сол затта қалатынын және соны киетін адамға қызмет ететінін есте сақтау керек. Олар мұны мирас қылып, былайша айтқанда қыздарына, немере қыздарына табыстап отырған. Қазіргі тілмен айтсақ, бұл энергетикалық құрам. Мұның бәрін ол адамдар білген, осыларды қолданып, осылармен бірге өмір сүрген. Ереже бойынша кез келген өнерді меңгеру ата-анадан балаға беріліп отырған. Баланы үйрету кезінде ересектер өз руларының тарихын, ата-бабасының ерлігін айтып, ақылы мен тәжірибесімен бөліскен. Бұл бізді тағы да бір көне дәстүрге алып келеді. Көшпенді әрі мал шаруашылық өмір жағдайында жазу мәдениетінің барынша қанат жайып, таратылуы өте қиын болған. Сондықтан ақпарат жеткізушілер, дәстүр жеткізушілер, ырым мен тыйымдарды жеткізушілер, қысқасы осы сан ғасырлық, сан мың жылдық тәжірибені жеткізушілер керек болады. Бұл қызметті өз еркімен алдыңғы ұрпақтың адамдары атқарған. Бұл міндетті атқарып жүргенін кейде өздері байқамай қалатын. Дәл осы қариялар өз бойларында ең маңызды қасиетті білімдерді жинаған. Оларды кітап пен басқа қағаздардан таба алмайды. Осы қарттар ғана балалардың тәжірибесін жас ұрпаққа жеткізіп отырған. Әрине, егде адамдарға деген қарым-қатынаста нәзік әрі қасиетті болған. Дәл осы иерархия өмірдің барлық деңгейінде орын алатын. Мысалы, жас жігіттердің арасында ақсақал отырса, онда жастар сөзді де, тамақ ішуді де бірінші болып бастамаған. Халықта тіпті осыған байланысты мақыл сөздер шыққан. Әке тұрып ұл сөйлегеннен бес, шеше тұрып қыз сөйлегеннен бес. Қазақтар ежелден былай дейді. Егер үйде үлкен адам ақсақал болса, онда ол үйде бақыттың орналасқаны деп біліңіз. Барлық салттарда, жоралғыларда, мақалдарда, жаңылтпаштарда алдыңғы ұрпаққа үлкендерге деген құрмет анық көрінеді. Үлкендерге деген осындай сыйластық қатынас ақыр соңында тағы бір дәстүрге айналады. Бұл дәстүрді көптеген қазақ отбасыларында күні бүгінге дейін сақтайды. Алайда қазақтың дәстүрлі мәдениетін зерттейтін заманауи зерттеушілердің бұл дәстүрдің пайда болуына қатысты нақты жауабы бар. Бата беру бұл да өзінше бірегей дәстүр. Біз тарихшылар мен этнологтар бұл дәстүр ислам келмей тұрып пайда болған деп шамалаймыз. Расында дінге, исламға оның ешқандай да қатысы жоқ. Дерек көздерге сенсек, бата беру дәстүрі исламға дейінгі дәуірде 7-8 ғасырға дейін пайда болған дәстүр болуы керек. Бата бұл ұру ақсақалының немесе өте сыйлары құрметті қонақтың ақ жарма тілегі, дұғасы. Өте маңызды істерді, сапарды және басқа да елеулі әрекеттерді бастамас бұрында бата сұраған. Көптеген тарихшылардың ойынша ең басында бата ел басқарушылар мен билердің мейрам кезінде өз халқына берген ақылы өсиеті болған. Қазіргі кездегі айтсақ, президенттің жолдауы. Бата біртіндеп қара сөзден гөрі өлең жолдарымен айтылатын тілекке айналған. Бата благословение принявшее славе. Ауызша өлең түрлеріне айналған бата ұрпақтан ұрпаққа, ғасырдан ғасырға, мың жылдықтан мың жылдыққа өтіп отырған. Мысалы, 19-шы ғасырда далалықтардың өте танымал биі болған. Байдалы би деген. Сол байдалы би бір қонақжай үйде көп қонақтың бірі ретінде 7 жолдан тұратын бата береді. Ол шамамен былай деп айтады. Ең бірінші – денсаулық, екінші – еркіндік, үшінші – ақыл мен күш, төртінші – тіл байлығы, немесе шешендік өнер, бесінші – бала тілейм, алтыншы – жақсы әйел. Егер бата жас жігітке арналса, жетінші – байлық, той байлығы, яғни 100 саулық. Оны мұқият тыңдап отырған адам бәрін түсінеді.
батаның өзіне арналғанын біліп, соған лайық болуға тырысып бағады. Көшпенділердің арасында үлкен адамның беделі биік болған. Дәстүрге берік болудың маңыздылығы сонша, дәстүрді құдды заң сияқты қабылдаған. Бірақ кейде оған атүсті қарайтын адамдар да болған. Ондай жағдайда оларды дәл заң бұзушылар сияқты жаза күтіп тұрған. Жазалар әртүрлі болған. Ең алдымен жаза дүре түрінде болуы мүмкін. Оны дүре соғу деп атайды. Рудан, тайпадан, жүзден аластатып, қуу сияқты да жаза болған. Үлкенге деген құрмет көрсету дәстүрін бұзған адамды тұратын жерінен аластаған. Осылайша ол бұзақылардың құрбанын айналады. Ол еш қорғаныссыз, өз руының қорғауынсыз, сырт жерде бейшара қорғансыз күйде қалған. Сондықтан бұл ең сұмдық жаза саналған. Сонымен қатар оны сиырға теріс отырғызып, бетіне күйе жағып, басына киіз қаптап, бүкіл ауылдың ішін аралатып шыққан. Бұл ешқашан құлдықты көрмеген, біреуге бағынышты болып көрмеген намысшыл далалықтар үшін ең қиын, қорлаушы жаза болған. Осы жаза далалықтардың намысын таптаған. Сондықтан бұл жазадан бәрі де қорқатын. Өте ауыр жаза. Әрі қарай көретіндеріңіз, қалай тегін үй салып, 100 жасқа дейін өмір сүруге болады. Бір адамның барлық малы қырылып, бар жиған тергені орналасқан киіз үй өртеніп кету сияқты, басқа да бақытсыз жағдайлар дала өңірінде көп кездескен. Мұндай жағдайдан соң ол адам барынан айырылған. Тағы да бір жақсы әрі көне дәстүрдің арқасында сормаңдай болған адам өз қайғысымен бетпе-бет жалғыз қалмаған. Дала өмірінде бір-біріне көмек көрсету, бір-бірін қолдау салты үнемі болған. Мысалы, асар жасау, қыстық үйлерді, мектептерді, мешіттерді салғанда асар салтын қолданған. Бүкіл ауыл, бүкіл ру жиналып, еш ақысыз белгілі бір үй иесінің шақыруымен еңбек еткен. Ол өз еңбегіне ешқандай жалақы сұрамаған. Бәрі тегін болған. Әр дала баласы, әр рудың, әр ауылдың өкілі адамдарды асар салты бойынша жалпылай бірге жұмыс істеуге шақыра алатын. Ол еңбектің өтемі ретінде көмекке келгендерді тамақтандыруға керек болған. Кейінірек бұл дәстүр дамып өзгерді. Мысалы, ауылдың дәулетті адамдары өз малдарының бір бөлігін жағдайы төмендерге бөліп беруге міндеттеді. Бірақ бұл жай ғана сыйлық емес. Қазіргі тілмен айтсақ, бұл күтпеген жағдайлардан сақтандыру сияқты болған. Дала өмірінде баяғыдан келе жатқан дәстүр бар. Бұл дәстүр байлар, бай ағайындар өздерінің жағдайы нашарлау туыстарына мал берген. Ал сол бай ағайын аяқ астынан бар малынан айырылса, оның маңындағы адамдар мал басын қайтадан көбейтуге үнемі көмектескен. Осы дәстүр ғасырдың қойнауынан келе жатқан дәстүр. Негізі қазақ дәстүрлері мен салттарының басым бөлігі бір-біріне көмек болатын ортақ касса сияқты. Мысалы, біреудің малын барымталып кетсе, ол ауылдағы кез келген адамның атын ала салып ұрланған малын іздеуге кеткен. Оның өтініші жерде қалмаған. Келесі жылғы шөптің құнарлы, биік, бітік әрі сапалы шығу үшін далаға өрт қою сияқты салтта болған. Сондықтан өрт кезінде дала адамдары киіз үйінен де айырылған. Өрт кезінде киіз үймен бірге барлық заттарынан, ұсақ түйек бұйымдарынан, үй шаруасына керек заттардан бәрінен де көз жазып қалған. Осы сәтте ауыл, ру тіпті тайп адамдары бірігіп, ол адамның киіз үйін, дүние мүлкін, киім кешек, аяқ киімдерін қайта жасап берген. Осылай бір-біріне көмектесу ережесі Кавказ халқында бар. Мысалы, ауыл шаруашылық жұмыстары мен үй салуда бас қосып бірге көрсеткен көмекті мил деп атайды. Оны әлі күнге Дағыстанда қолданады.
Кавказ туралы айтсақ, біз осы аймақтың байлығы саналатын көп жасаған қарияларды еске аламыз. Осындағы Қазақстан территориясындағы дала адамдарының өмір сүру ұзақтығы қанша болды білесіз бе? Бұл сұрақтың жауабына таң қалатыныңызға сенімдімін. 70, 80, 90 тіпті 100 жастағы адамдар үйленіп, тіпті балалы да болған. Сондықтан қазіргі қазақтардың генеалогиялық кестесінде, шежіресінде 50 бай, 60 бай, 70 бай, 80 бай, 90 бай, 100 бай деген ата-бабаларының аты әлгінге дейін кездеседі. Яғни, егер адамның аты 100 бай болса, демек, ол бала әкесі 90-нан асып, 100-ге жетіп қалған кезде туған дегенді білдіреді. 1924 жылы Қошке Кемеңгеров деген алаш қайраткері болған. Ол қазақ тарихы деп аталатын кітап жазып шыққан. Ол кітапта Қошке 19-шы ғасырға дейін қазақтардың ұзақ өмір сүргенін, 100-ден асқандардың санының да көп болғанын жазған. Сонымен қатар олардың құлағы да сақ, көздері де өткір болған, үнемі ат үстінде жүрген. Сонда 70 жасар бір қария қайтыс болса, 90-100 жасар ақсақалдар ат үстінен түспей, бауырымдап, жоқтау айтқан. Әрине, ұзақ өмір сүруді ұлттық дәстүр деп атау қиын. Алайда ғалымдардың айтуынша, осы дәстүрлердің арқасында, көшпенділердің арасында жасы 100-ге жеткен адамдардың саны өте көп болған. Осылай ерекшеліктер келген зерттеушілерді таңдандырған. Біздің бабаларымыз 90-100 жастан да көп жасаған. 18-ші ғасырдағы зерттеушілердің басым бөлігі осы дала адамдарының өміршеңдігі жайлы ерекше деректі жарыса жазған. Далада ұзақ өмір сүру дәстүрінің бары жайлы далалықтардың физикалық жағынан өте күшті болғанын да айтқан. Неміс ғалымы Шватцтың айтуынша, далада жүрген еуропалықтар өз арасында қырғыз сияқты сапсаумын, немесе қазақ сияқты сапсаумын деген мәтелді қолданған. Себебі ерекше климаттық жағдай, шұғыл континенттік климат, үнемі тазауада жүру, бір жақтан екінші жаққа қыдыру, ары-бері көшу, қымыз ішу, табиғи азық-түлік қолдану, осының бәрі денсаулыққа әсер еткен. Әр дала адамының азығы табиғи болған. Барлық шиеленіс жағдайлардың әдеттен аспай, билер сот арқылы шешілуі, стресстік жағдайлардың болмауына себепші болған. Нәтижесінде адамдар өте ұзақ өмір сүрген. Сол ұзақ өмірде отбасында көптеген бала өмірге келген. Бір қызығы, үлкен ұлдар өздеріне жар таңдауда біраз еркін болған, ал кенже ұлдың қалыңдығына деген талаптар біраз қатал. Жалпы алғанда, кіші ұлға өте ерекше көңіл бөлген. Кенже ұлға ата-ананы бағу сияқты артықшылықты берген. Мүмкін үлкен ұлдарға мұраларын бөліп берген кезде ата-анасының әлі де жас екенін, шаруашылықпен әлі де өздерінің айналысар шамасы барын, және бір ғана жылқы малынан бірнеше мың бас бағалатындай қауқарлы екенін ескерген болуы керек. Ауылдық жерлерде, тіпті қалада да бұл дәстүр әлі күнге өміршең. Үйдің кенже баласы ата-анасының өз қолында қалатынын кішкентайынан біліп өседі. Ата-анасы да біледі, сондықтан олар келінді өте мұқият таңдайды. Ұлдарына өздеріне жайлы болатындай етіп. Осылайша ата-ана өздерінің тыныш қартаятынына сенімді болған. Алайда соғыс жағдайларында немесе басқа да қайғылы жағдайдың нәтижесінде балалардың жетім қалған кездері болған. Олардың бәрі аштан өлетін сияқты болып көрінері анық. Бірақ бұл жағдайда көшпенділер ұжымында ойластырылған. Жетім балаларды тіпті болмады деуге болады. Бұл мүмкін емес еді. Асыраушысы қайтыс болған жағдайда балалар толығымен інісінің қарауына өтіп, соның отбасының толық құқықты мүшесі болған. Сондықтан дарынды бала өзінің ерекше қасиеттерімен көзге түсетін болса, ол ешқашан жерде қалмаған.
Өте қозғалыс еңбек кезеңінен өткеннен кейін қарияларға жаңа қызмет жүктелген. Бұл дәстүр жағынан өте маңызды қызмет. Ол немере бағу. Аталар мен әжелер әмбебап ұстаздар болған. Олар ойын немесе қалжың түрінде өз немерелеріне тарихтан сыр шерткен. Жұлдыздарға қарап бағыт-бағдар анықтауды, өсімдік пен жануарлар түрін ажыратуды және әдеп ережелерін үйреткен. Қысқаша айтқанда, шаруашылық пен айналысуды үйреткен. Осы жерде ұстаз болған адамдар біріншіден әрине үйдің үлкені ата. Көпті көрген, тәжірибесі мол аталар. Ақсақалдар. Дәл осы аталары немерелерін ертіп алып, әр шөпті, әр жәндікті, әр жануарды жеке-жеке көрсетіп олардың қалай аталатында үйреткен. Яғни бұл әлемді тану. Қоршаған ортамен таныстық дәстүрлі мәдениетте тұрмыс салтта осындай түрде өткен. Бұлайша айтқанда, алғашқы білімді аталар мен әжелерден алғандан соң бала әрі қарай әкеден білім алған. Ендігі білім әкенің кәсібіне байланысты. Егер ол зергер болса, онда оның ұлы бағалы металмен қалай жұмыс істеуді үйренген. Ал әкесі қышшы немесе шыны жасаушы болса, баланы да сол өнерге баулыған. Әрине, мұнда әкенің орны бөлек. Ол өз өнеріне баулыған. Мал шаруашылығы тіпті ветеринарлық білімге дейін, яғни малды қалай емдеуге дейін үйреткен. Әрине, зергер зергерлікке, қару жасаушы қару жасауға, аңшы аңшылыққа, батыр батырлыққа, хан хан болуға баулыған. Бұл өте маңызды. Әркім өз білгенін үйреді. Бір өлеңінде Шалкиіз жырау былай дейді. Қатынасы биік көлдерден қатар түзіп қу ұшар. Алға сап, сіз оқ ата көрмеңіз. Қандауыздан сыйлы жебе сайламай. Атаның ұлы ер жігітке арту-арту белгілер. Алға сап жауап бермеңіз. Арғы түбін ойламай. Мына жерде әңгіме оқ емес, тәжірибе, әдіс, жүйе жайлы. Яғни сен әкенің ұлысың, сондықтан осы оқиғаны бұл жағдайда не болатынын білесің. Көптеген қандауыз жебе, яғни жебеден де артық тілімде өтетін мірдің оғындай сөздер дайындалды. Демек, кейбір сөздердің өткірлігі сондай. Ол бүкіл жағдайды жебеден де артық өзгертіп жіберуі мүмкін. Алға сап жауап бермеңіз. Арғы түбін ойламай, асықпай, артын бақ дейді. Сонда бұл неге үйретеді? Сабырлыққа ғана емес. Бабалар іліміне үйретеді. Бабалардың ілімі әкеден балаға беріліп отырған. Көп деген жағдайлар болды. Көп жағдайда жебені тілге тиек еткен. Яғни аққулар датпа, олар сенің бауырларың. Ол жақта бір жағдай болғандықтан олар осында ұшып келеді. Қысқасы, осындай жағдайларда асығыс әрекет етпестен бұрын істің байыбына барып бәрін саралап ал дейді. Ұлттық әдет ғұрып бойынша әрбір ұл баланы әкесінің кім болғанына қарамастан атқа мінуге, садақ атуға және қару ұстауға үйреткен. Сонымен қатар үйренуге міндетті өнердің қатарында музыка мен поэзия болған. Ертеде қазақтардың арасынан домбыра шертіп, әу деп өлең шығармайтын қазақты табу мүмкін емес еді. Кішкентай балалар сәби кездерінен ақындар айтысын тыңдап өсті. Жыраулардың, хандардың ұлағат сөздерін тыңдады. Соның бәрін кейін жаттап айтып жүретін болған. Яғни бұл мнемотехника. Үнемі бір нәрсені тыңдай береді. Бұл оларға дидактика, сабақ, қызықсыз нәрсе болып көрінбеген. Жоқ, осының бәрі балаларға қызық болды. Себебі бұл дала театр сияқты. Мен бір ақсақалмен жолықтым. Сол кісінің айтуынша 30-40 жылдары әрбір жас жігіт өлең шығарған. Домбырада ойнаған, тағы да басқа өнері болған. Ән айтпайтын, өлең шығармайтын домбыра немесе қобыз тартуды білмейтін жас жігіт кездесі оны әбден ұялтқан. Жұрттың бәрі ән айтады, өлең шығарады. Музыкалық аспаптардың құлағында ойнайды. Ал сен қалайша білмейсің деп оның үнемі намысына тиіп отырған көрінеді. Берік жіптерден тоқылған мыңдаған жылдық даналық дәстүрлер мен әдет-ғұрыптардың көшпенділер өмірінің күнделікті тіршілігімен біте қайнасқан сонша, оларға ешқандай сыртқы фактор әсер ете алмайтын. Ол сауда байланысы және басқа өркениеттермен қатынас болсын, жаңа дін немесе жаңа басшы болсын. Керісінше, осы өмір ережелерін барынша сақтап 100 жыл, 1000 жыл бұрынғы қалпында болашақ ұрпаққа беріп отырған. Ал қазіргі аталар мен әжелер ешкімге жарыса алмай, өздерінің ең қасиетті, ең басты деген білімдерін өз балалары мен немерелеріне беруді жалғастырып келеді. Әрине,
Бүгін біз сөз еткен дәстүр, дәстүрлердің бір бөлігі ғана. Қазақ мәдениетінде бұлардан өзге әдет-ғұрыптардың сан түрі бар. Үйленуге, балаларға, үйге қатысты. Тіпті жерлеуге қатысты дәстүр бар. Сонымен қатар, мәңгіге ұмыт болғандар да бар. Олар жайлы болашақта міндетті түрде айтамын. Менің атым Андрей Сложин. Сіздер Time Puzzle бағдарламасын көрдіңіздер. Сау болыңыздар.